қызылжар футбол клубы маусымды жеңіспен жеңіліспен бастады жерлестеріміз алғашқы матчта бірнеше дүркін ел чемпионы ордалық астана құрамасына есе жіберіп алды алматыда өткен кезесудің алғашқы таймында жанкүйерлер гол көре алмады яғни бірінші 45 минуттық 0 де есебімен аяқталды үзілістен кейін астаналықтар сауатты ойын өрнегін көрсетті олар шапшаң қимылдап солтүстік қазақстандықтардың қақпасына бір емес төрт мәрте дәл көздеді бірінші турдың қорытындысына тоқталайық көш басында астана екінші қостанайлық тобыл үшінші талдықорғандық жетісу ал қызыл қызылжарлықтар ең соңғы 12-ші орында Жерестеріміз келесі кездесуді наурыздың он төрті күні сырт ертіске қарсы өткізеді